Шетел жаңалықтары. Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Йоль дәрігерлердің жаппай наразылығына қарамастан денсаулық сақтау саласындағы реформалардан бас тартпайтынын мәлімдеді. Өткен аптадан бері 9000-нан астам ординатор мен интерн жұмысынан шыққан немесе ереуілге байланысты келмеген. Мемлекет басшысы бұл шектен шығу деп бағалады. Енді шенеуніктер белсенділерді соттаймыз, түрмеге қамаймыз және медициналық қызмет ету лицензиясынан айырамыз деп отыр. Кейбір ауруханалар науқас қабылдай алмай әлекке түсуде. Жалпы оңтүстік Кореяда дәрігерлер өте тап. Шеруге шыққандар медицина қызметкерлерін дайындауға бөлінетін квота көлемін екі есе арттыруды талап етуде.